200 мың доллардың көйлегін киіп, ұзатылған Айсәуле Бақытбек демалыс күндері некелесу тойын өткізді. Баянның тұңғышына ата-енесі отандық емес, әлемнің атақты дизайнерлерінің киімдерін алып беріпті. Той ұзату рәсімінен де асып түскен. Бұл кеште ресейлік әртістер төбе көрсетіп, тойдың көркін қыздырды. Толығырақ айдастырған әңгімелейді. Айсәуле Бақытбек қызы бақытта. Доңыз жылы 250 мың доллардың көйлегімен ұзатылған бұрымды баршаның назарын өзіне бұрды. Наурыздың екісі күні өткен ұзату әлеуметтік желіде ұзаққа дейін әңгіме болатын түрі бар. Ал наурыздың 9 өткен үйлену той жайлы ақпарат аз. Белгілісі той Алматыда мен деген мейрамханада өткен. Айсәуленің тойына желіге жүктілген дүниелер аз болғанына қарамастан ғалымтор пайдаланушылары қалыңдықтың киімін талқыға салды. Әсіресе көпшілік хрусталь аяқ киімді сөз қылды. Шын бағасы 1,5 миллион теңгені құрайтын биік өкшелік кебісті Айсәуле шетелден алыпты. Ал үстіне ілген қалыңдық көйлегін Франциядан әкелген. Нақты бағасы белгісіз, бірақ бұл әлемдік брендтің киімдері кем дегенде 15 мың евродан басталады. Доча, покажи свои туфельки хрустальные. Желде жарияланған тағы бір видеодан беташар сәтін тамашалауға болады. Онда Айсәуленің беті тек қалыңдық ватасымен ғана жабулы тұр. Бәрі жақсы болатын. Барлығын Айсәуленің жымиысы құртты. Екезу екі құлағына жеткен жаңа келінді жұрт сынап тастады. Одан бөлек Айсәуле Бақытбек пен сүйіктісі үйлену тойына келген қонақтарға арнайы тосын сый дайындап ерекше би билеген. Тойдағы қонақтарды қайдам, алайда жас жұбайлардың бие желі қолданушыларының көңілінен шыққан жоқ. Сонымен бірге көпшілік тойды заманауи стилде өтті деп болжады. Бастысы жас жұбайлар бақытты болса болғаны. Айдос Тұрған, Азамат Мадияров, Headliner.